Үй көп салыну керек. Бәріміз мысалы үш қалаға шоғырландыра алмаймыз ғой, Шымкент, Алматы, Астанаға. Сондықтан мен өз ойым моноқалаларға көбірек үй салу керек. Мемлекет тарапынан, жеке кәсіпкерлер тартып. Ал қазіргі таңда білесіздер, Наурыз бағдарламасы жүріп жатыр. Былтыр президент 1 триллионға дейін ақша бөліңдер деп пәрмен берген болатын. Биыл кезең-кезеңмен бөлінеді. Яғни қателеспесем, Наурыз бағдарламасының 200 миллиард теңге, одан кейін 90 миллиард теңге ұмаймен жасыл ипотека деген бағдарламалар бар. 45-45 миллиард теңгеден бөліп береді. Ал жылдың екінші 90-нан кейін, жарты жылдықтан кейін исламдық ипотека пайда болуы мүмкін, бірақ ал заңмен реттелмеген болашақта білесіздер. Сол реттеліп қалса, жаңа ипотекалар пайда болуы мүмкін. Ал мен өзім ұсынысым, жалпы оңтүстіктен солтүстікке деген бағдарлама бар. Сол секілді бізге төмен пайызбен, 2%-бен, 5%-бен, яғни концепция дейді ғой, тұжырымдама, сол сияқты пайызбен берілетін бағдарламалар керек. Яғни оңтүстік өңіріндегі азаматтарды солтүстікке апару үшін. Яғни барлық азаматтар ауылдық жерлерге бара алмайды ғой. Қалаларға қоныстанғысы келеді, моноқалаларға қоныстанғысы келеді. Сондықтан сондай жеңілдетілген ипотекалар керек. Яғни әрине алғашқы пайыз 10%-дан аспайтын. Өйткені алғашқы пайыз 10%-дан асып кетсе, азаматтарға қиын болады. Бірақ отбасы банк қазіргі жаңа нормалар бар деп көзім шалынып қалды. Жаңа нормалар қандай? Ол сіз қандай да бір жерден кредит алып, оны алғашқы жарна етіп салып, одан кейін ипотека рәсімдеу кішкене тоқтатылуы мүмкін. Ол да азаматтарға қиындық түсіреді. Ертең ипотека алып алады, кредитін жабады, одан кейін одан бөлек көлігінде қарызға алуы мүмкін, соны бала шағасын асырау керек деген секілді мәселелер туындап жатыр. Әділетхан қамауға алынды. Халық жанашыры және де белгілі заңгер, ылғи халқым деп шырылдап жүрген жігіттердің бірі бүгін қамауға алынған екен. Оның ағалары, осы салада жүрген ағалары, туысқан ағалары көбісі шырылдап жатыр. Не қамауға алдыңдар? Сонда ұнамаған адамды қамай бересіздер ме деген сияқты сөздерді айтылып жатыр. Және комментарийді байқасақ та, халықта бұл не сұмдық, заңгерлер не қамап жатыр деген сияқты комментарий көп байқаймыз. Әзірге бізге белгісі осы ғана. Қандай статья, қандай іс қозғалып жатқаны белгісіз. Ешкім ештеңе айтып жатқан жоқ. Бірақ та бұл енді жақсы хабар деп ойламаймын халық үшін. Не болса да оңынан шешілсін деп тілейміз. Өйткені бізге Әділетхан сияқты ағалар, жігіттер керек. Өйткені халықтың қамын ойлайтын адам болу керек қой мемлекетте. Тек қана жейтін адам емес. Менің бұл жеке ойым. Енді алдағы уақытта не болатыны мүлде белгісіз. Халықпен біргеміз. Бүгін Алматыда Әділетхан дейтін заңгер бауырымызды полиция қызметкерлері алып кетті деген ақпарат келіп жатыр. Заңгерлердің айтуы бойынша ешкім ештеңе айтпайды дейді, түсіндірмейді дейді, тіпті Әділетханға қарай кіргізбеді дейді ешкімді. Біздерді бұл жағдай қатты алаңдатып отыр. Өйткені Әділетханды жақсы жағынан біздер білеміз. Әділетхан қарапайым қазақтың осы мүддесін қорғап, халықтың заңдылық сауаттылығын ашқысы келіп жүрген азаматтың бірі. Бұл айтқанда қазақтың көзін ашып, елге жанашырлық білдіріп жүрген азаматтың бірі. Оның ешқандай да артық біздер қылығында, іс-әрекетінде көрмеппіз. Сондықтан да біз бұған қатты алаңдап отырмыз. Ертеңгі күнге дейін тағы да қосымша ақпарат алуға тырысып көреміз. Біздер Әділетханды қолдаймыз. Ассалаумағалейкум. Кешегі Беном мектебінде болған оқиғаға байланысты тағы да сіздерге қосымша айтайын. Ешкім ол баланың жасаған іс-әрекетін дұрысқа шығармайды. Бала дұрыс емес жасады, бала қылмыс жасады. Біздің көтеріп отырған мәселеміз әлеуметтік желіде тек қана бір жақты тарады. Бала андай, бала мындай, бала қылмыскер деп. Басқа мектепте 7-ші сыныпқа дейін өте жақсы оқып келген, тәрбиесі өте жақсы болған бала бірде-бір полицияның көзіне түсіп, немесе қоғамдық бұзақылық жасап, немесе төбелеспегенде бала, ешкімді ренжітпеген бала неге Беном мектебіне келіп осындай іс-әрекетке барды? Біз осыны көтеріп отырмыз. Кім осыған жол беріп қойды? Кім жеткізді осындайға дейін? Біз осыны көтеріп отырмыз. Жақсы, қазір резонанс деп баланың үстінен ауыр қылмыстық кодексте көзделген баптармен іс қозғап жатыр. Жақсы, сол баптармен соттаса, ол баланың болашағы не болмақ? Қоғамға қандай әсерін алып келуі мүмкін? Алдағы уақытта ол бала осыны. Мысалға, бірнеше ата-аналар балаларын осы Беном мектебінде буллинг болғасын шығарып алып басқа мектепке ауыстырған
туралы сіздер естідіңіздер ме? Ол туралы ешкім де айтқан жоқ. Кеше мен биномды қозғап пост салғанда бірнеше ата-аналар пікірлерін жазып жатыр. Расында бином мектебінде буллинг бар, балаларымызды шығарып алдық деп. Ал ол осыған дейін қозғалған жоқ. Неге? Басқа мектептерде ондайды көп естімейміз. Жылына айына бір рет болса болар. Ал неге бином мектебінің ішінде осындай үлкен буллинг орын алып жатыр? Проблема неден? Енді біздер білеміз. Бином ашылғанда қаладағы енді мен деп жаңа төсін соғып жүргендердің көбісі балаларын тіпті басқа мектептен шығарып алып, сол биномға апарып орналастырды ғой. Басқа да сол қарапайым адамдар бар, сол айналада тұратын. Проблема неден? Не болып жатыр биномның ішінде? Осыны зерттеді ме? Енді менің жеке өз ойым, әрине мектеп әкімшілігінен үлкен қателіктер кеткен. Осының барлығын алдын алмаған, дер кезінде осыны тоқтатуға тырыспаған. Түсінем, қазір кейбір балаларға тіпті сөйлеуге де қорқады кейбір ұстаздар. Өйткені ата-анасы анаяқтан шалқып келеді, неге мен балама сөйлейсің, бүйтесің, сөйтесің, ойбай сен психологически травма алып келдің мен балама, бүйттің, сөйттің деп. Енді дегенмен де өздері әлі келмесе, жаңа құзырлы органдар бар, мектеп басшылықтары құзырлы органдарды қосу керек, бірігіп осы мәселені шешу керек. Өйткені бір бала басқа баланың білім алуына кедергі жасамау керек. Иә. Сол үшін мектеп әкімшілігінен үлкен қателіктер кетті деп ойлаймын. Екіншіден, ең бірінші тәрбие негізі үйден, мен айтайын дегенім. Бала не көреді, соны жасайды. Мен қаншама осы қалада миллионерлермен араласам, үйлеріне барам, жағдайлары төрт-бұрыш балалары өте тәрбиелі. Қарапайымдылыққа үйретіп тастаған балаларын. Жүгіріп келіп амандасып, олар достары да қарапайым, бөлмейді баланы. Сен андайсың, мен мындаймын деп, қарапайым балалармен дос болып, көшеде қарапайым жүреді. Тіпті жаңағыдай үйінде неше түрлі көліктер болса да, джиппен сабаққа баратын возможность болса да, олар маршрутпен жібереді сабаққа. Мен осындай адамдармен араласам, көрем. Тәрбие ең бірінші үйден. Бала мектепте біреуді кемсітіп, ойбай сен уродсың, сен андайсың, сен бұтың қиысыр, сен андай деп жаңағыдай прикол ұстап, баланы барынша кемсітіп, балаға күн көрсетпей жүрсе, демек оның үйіндегі әке-шешесі де осындай іс-әрекеттермен айналысады деп ойлаймын. Жаңағыдай біреуді кемсітіп, біреудің жаңағы бет-әлпетіне кемсітіп, жаңағыдай или немесе жүріс-тұрысына кемсітіп, немесе адамның әлеуметтік жағдайын кемсітіп жүреді деп ойлаймын. Бала көрген жасайды сосын әрине. Менімен келіспейтіндер бар шығар мүмкін, бірақ та менің жеке өзім ойым осындай. Ал неге тек қана биномда болып жатыр осындай? Басқа мектептер бізді тыныш қой, айына жылына бір болса бір болады айқай-шу. Осылай ағайындар.